Жақында ғана өткен EMI 2017 шарасы кезінде жүргізуші Аша Матайға 91 тобының су астында әнінің мәтініндегі «Шоу-бизнес су астында болды» деген сөз ұнамай қалған болатын. Шарадан кейін 91 тобының жанкүйерлері әншіні айыптап, қарсылық танытқан еді. Бұған қатысты 91 тобы да Аша Матайда ешқандай ой білдірмеген. Ал енді Аша Матай Музон арнасына осыған қатысты пікірін білдірді. Музон арнасы ұйымдастырған EMI 2017 шарасында сіздің 91 тобына қарсы айтқан сөзіңіз көпшіліктің, яғни 91 тобының жанкүйерлерінің шамына тиді. Осыған айтар жауабыңыз бар ма? Біріншіден мен қарсылығым жоқ ол топқа және олардың продюсерлеріне. Біздің арақатынасымыз өте жақсы, соны айта кеткім келіп отыр. Бұл жігіттердің өздері де растайды. Мен тек қана жігіттерге айтқаным, оның сөздеріне қарсы шыққаным емес, менің ұнатпағаным ол сөздерін. Сол ғана болды. Ал жігіттерге ешқандай қарсылығым жоқ, өнерлеріне деген мен өте жақсы қараймын, әндерін тыңдаймын. Сондықтан да ең бастысы сөйлеген кезде әр адам ойланып барып сөйлеу керек сияқты менің ойымша. Мен өзім кәсіби тележүргізуші болғаннан кейін, жүргізуші болғаннан кейін әрине менің айтпауым ол жерде дұрыс болмаушы еді. Сондықтан да айтуға бел будым. Тек түрлі былықты, қылықтарың, лыққылықтықты шоу-бизнес су астына, бәрі батты кезекпен. Олар тұншығады, ал бізде желбезектер. Иә, бұл жолдар 91 тобының су асты әнінің мәтіні. Бұл ән өткен көктемде жарыққа шыққан. Ал Аша Матай күрең күзде неге таңғалды екен? Өз айтсын. Сол әнді сіз сол жерде бірінші рет естідіңіз бе? Немесе бұған дейін естіп, айту ойыңызда жүрмеді? Бұған дейін мен ондай әнді естімеппін шыны керек. Менің білетін «Қайтадан» деген әндері өте керемет, мен өзім тыңдаймын ол әнді. Және «Мұз» деген соңғы бейнеклиптер түсірілген әнді естіп қалғаным бар, ол да ән ұнайды. Ал шоу-бизнеске қатысты әнді естімеппін шыны керек. Бірақ дегенменен бұл текстте болса да, әндерінің текстінде бұл сахна төрінде айтылмайтын сөз секілді менің ойымша. Жә, ең бастысы әнші әрі тележүргізуші Аша Матай 91 тобының жігіттеріне де, продюсеріне де теріс көз қарасы жоғын айтты. Тіпті жақсы қарым-қатынаста екен. Ендеше 91 тобының жанкүйерлері егізге аса қатты шамдануға негіз жоқ. Бір сахнаны бөлісіп жүрген шоу-бизнес өкілдері өзара араздаспаса болғаны. Бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт.